қордайда жылына 1,5 миллион тонна цемент өндіре алатын әрі кәсіпорынның клинкер өндіру желісі іске осылды. 400 адамда адамды тұрақты жұмыс орнымен қамтитын кәсіпорын орталық азиядағы ең заманауи өндіріс ошақтарының бірі сонымен қатар қалдықсыз жұмыс дейтіні бірегей жоба қордайдағы ірі өндіріс ошағын іске қосу рәсіміне жамбыл облысының әкімі ербол қаршөкеев курсем зауытының басшылық құрамы мен қызметкерлері құрылыс жұмыстарын жүргізген компания өкілдері және аудан тұрғындары қатысты аймақ басшысы жобаның өңір экономикасы үшін маңыздылығын айрықша атап өтті бұл ә, завод өзінің пайдаланған технологияларымен орта азияда ең заманауи болып саналады сол себептен осы цемент зауытымыздың өңірдің әлеуметтік ә, экономикалық дамуына қосар үлесі аз емес үлкен жобаға елу миллиард теңге инвестиция салынған ал оның құрылысын сингапурлық Аласен компаниясы жүргізген өндіріс ошағының жылына бір миллион тонна семен шығаруға мүмкіндігі бар. проект корцем зауыты сингапур компаниясы қолға алған жоба алдағы уақытта отандық нарықты қамтып қана қоймай өндірген өнімді экспортқа шығаруды жоспарлап отыр айта кету керек атаулы жобаға инвестицияның негізгі бөлігі сингапур тарапынан салынды зауытта төрт жүзден астам тұрақты жұмыс орны құрылып отыр алдағы уақытта жұмыс күші екі есеге дейін артады деп күтілуде қордай цемент зауыты келер жылы толық қуатына шығады деп жоспарлануда біздің компания жамбыл облысында жаңа жұмыс орындарын ашу үшін басқа да әлеуетті инвесторларды тартуды жоспарлап отыр мұнда инвесторлар үшін барлық жағдай жасалғанын өз тәжірибемізден көрдік өңірдің өнімді экспорттау мүмкіндігі де жоғары айта кетейік жамбыл облысының инвестициялық қоржынында үш те төрт триллион теңгені құрайтын сексен жоба бар олар жүзеге асса қосымша төрт мың бір жүз жұмыс орны ашылады ал ағымдағы жылы екі жүз он төрт миллиард теңгеге бір жұмыс орнын құра отырып 35 бес инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарланған бүгінде құны жүз қырық алты миллиард теңгені құрайтын жиырма жоба іске қосылды нәтижесінде алты азамат жұмыспен қамтылды дәурен доғдырбай асылжан шымкент айқын ақпарат